Қайырлы күн, құрметті оқушылар, есімім Дәурен Толбасы, математика пәнінің мұғалімі. Бүгінде біз осы квадраттық теңсіздіктерді жалғастыратын боламыз. Алдыңғы сабақта біз толымды квадраттық теңдеулердің шешімдерін қарастырдық, иә? Дискриминант нөлден үлкен болғанда, тең болғанда және кіші болғандағы жағдайларды қарастырдық. Бүгінгі тақырыбымыз бұл толымсыз квадраттық теңдеулерге байланысты, яғни соған байланысты теңсіздіктер қалай болады деген сұраққа жауап беретін боламыз. Егер бүгінгі сабаққа дайын болсақ, онда сабағымызды бастайық. Кеттік. Сонымен оқушылар, келесі слайдқа мән берсек, бұл жерде бізде екі есеп көрсетіліп тұр. Ереже дәл соларды біз қолданатын боламыз. Сонымен ең бірінші оқушылар, біз стандартты түрге келтіреміз. Стандартты түр дегеніміз не? Жалпы x квадрат, одан кейін x, одан кейін әріп, одан кейін таңба, одан кейін 0 тұрады. Жалпы айтқанда, бірінші есебіміз бұл стандартты түрде тұр. Олай болса, екінші біз не істейміз? Екінші осыны 0-ге теңестіреміз. Біз міндетті түрде кез келген теңсіздікті 0-ге теңестіріп, оның түбірлерін табуымыз керек. Ал ол үшін біз 0-ге теңестіреміз. X квадрат қосылған 4x-ті 0-ге теңестіреміз. Осыны тапқан кезде біз x-ті сыртқа шығарамыз деп айтқан болатынбыз. Сонда x қосылған 4 тең 0. Осыны жасап болғаннан кейін оқушылар, әрбір көбейткішті 0-ге теңестіреміз. Сонда x тең 0, x плюс 4 тең 0. Осы жағдайда x тең 0 азайту 4 болады да, x тең минус 4 болады. Осылайша біз оқушылар түбірлерін тауып алдық. Бірінші түбірі 0, екінші түбірі минус 4 болды. Енді осы түбірлерді біз не істейміз? Сан аралығына жазамыз. Сан аралығын жазамыз. Сан аралығы бұл минус шексіздік пен плюс шексіздіктен тұратын аралық. Осы жерде 0 мен 4-ті енгіземіз. 0 мен 4-ті енгізген кезде оқушылар олардың таңбалары ашық немесе жабық болады. Оған мынаған қараймыз, иә? Мына бізде ашық нүктелерді береді. Сонда бізде минус 4 бізде ашық, 0 деген нүктеде бізде ашық болады. Осын жасып болғаннан кейін астына сызықтар жүргіземіз. Бұл деген сөз біз 3 аралыққа бөлдік дегенді білдіреді. Енді келесі, осыны жасап болғаннан кейін x квадраттың алдына қараймыз. Яғни таңбалар енгізу керек қой, плюс минус дегенді. Оны қайдан қараймыз? X квадраттың алдына қараймыз. Оның алда плюс болса, біз оң жақтан бастап плюс таңбасы, келесі минус таңбасы, келесі плюс таңбасын енгіземіз. Енгізіп болғаннан кейін оқушылар 0-ден кіші болғандықтан біз минус аралықтарын бөлеміз. Бұл сонда жауабы не болды? Минус 4 пен 0-дің аралығы болды. X тиесілі минус 4 пен 0-дің аралығы. Екінші есепте оқушылар дәл солай, бірінші не істейміз? Стандартты түрге келтіреміз, екінші 0-ге теңестіреміз, 0-ге теңестіргенде мен x-ті сыртқа қарай шығарам, жауабымда минус 2x плюс 6 болады, тең 0, әрқайсын 0-ге теңестіреміз, минус 2x плюс 6 тең 0, минус 2x тең 0 азайту 6, минус 2x тең минус 6, минустар қысқарып кетеді, 2x тең 6, x тең 6-ны 2-ке бөлеміз, x тең 3. Сан аралығында осы сандарды енгіземіз, қандай сандар шықты бізде? 0 мен 3 шықты, иә, но бізде минус шексіздік, но бізде плюс шексіздік. Так, 0 мен 3 болады, 0 мен 3 бізде ашық нүктелер, осыны енгізіп болғаннан кейін барып, аралықтарға бөлеміз, x квадраттың алдына қараймыз, минус сан, яғни оң жақтан бастап, біз минус таңбасын қоямыз. Келесі плюс таңбасы, келесі минус таңбасы. Одан кейін барып, біздің квадраттық теңсіздікке қараймыз, ол 0-ден үлкен, 0-ден үлкен болғандықтан плюс таңбасын белгілейміз. Сонда біздің есебіміз дайын болды, x тиесілі 0 мен 3-тің аралығы. Дайын. Енді оқушылар дәл солай келесі есептерді қарастырып өтейік. Бұл жерде дәл сондай ережелер бойынша қолданамыз. Ең бірінші 0-ге теңестіреміз, x квадрат минус 4-ті 0-ге теңестіреміз. Сөйтіп x квадрат тең 0-ге 4-ті қосамыз, x квадрат тең 4, x тең, осы жерде біз былай айтқан болатынбыз, плюс минус түбірасы 4 дейміз. Егер оның мәні шығатын болса, ол 2. Бұл жерде бізде 2 мән шықты, біреуі минус 2, біреуі плюс 2, иә? Осы 2-ін енді сан аралығына енгіземіз. Сан аралығын енгіземіз, бұл бізде минус шексіздік, плюс шексіздіктің аралығы. Минус 2 мен 2-ні бөлеміз, минус 2 бұл бізде ашық нүкте, 2 бізде ашық нүкте, иә? 2-ді ашық нүкте. Сызамыз x квадраттың алды плюс, плюс минус плюс таңбаларын қоямыз, одан кейін барып 0-ден кіші, 0-ден кіші болса минус таңбасын қоямыз. Сонда біздің есептің шешімі минус 2 мен 2-нің аралығы болды. Келесі есепте оқушылар дәл солай не істейміз? 0-ге теңестіреміз, 4 азайту 9x квадратты 0-ге теңестіреміз, сонда минус 9x квадрат тең 0-ден 4 азайтамыз, минус 9x квадрат тең минус 4, минустар бір-бірмен қысқарады, 9x квадрат тең 4, x квадрат тең 4 бөлінген 9, x тең,
плюс минус түбірасты 4 бөлінген 9. Я, осы жерден қандай мәндер шығады? Плюс минус 2 бөлінген 3 деген мәндер шығады. Енді осыны сан аралығына сызамыз. Так, минус 2-ден 3-ті белгілейміз. Бұл бізде қандай нүктелер болады? Ашық нүктелер. 2-у де бізде ашық нүктелер екен, 2 бөлінген 3. Так, мына жерде минус шексіздік бар, мына жерде плюс шексіздік бар. Так, x квадраттың алдына қараймыз, ол бізде минус көріндер ма? Минус таңбасы. Минус плюс минус. Одан кейін 0-ден кіші аралықтар керек. 0-ден кіші аралықтарды белгілейміз. 0-ден кіші аралықтар сонда бізде мына аралықтар болады, екі аралық бар екен. Енді осылардың шешімдерін жазамыз. Бұлардың шешімдері минус шексіздіктен минус 3-тен 2-ден бірігу және 3-тен 2-ден плюс шексіздік аралығында x тиесілі. Осылай біз оқушылар екі шешімін қарастырдық. Жақсы, енді ары қарай жалғастырамыз. Бұл жерде оқушылар дәл сонда методиканы қолданамыз. Бұнда есептер келетін болса, біз не істейміз? Әр қайсын 0-ге теңестіреміз. Яғни мына жерде 0 көріп тұратын болсаңдар, онсыз да уже бұл дайын тұр, яғни 0-ге теңестіреміз. Яғни x минус 3, x плюс 2-ні 0-ге теңестіреміз. 0-ге теңестіріп болғаннан кейін барып, әрбір көбейткішті 0-ге теңестіреміз. X плюс 3-ті 0-ге теңестіреміз, x плюс 2-ні 0-ге теңестіреміз. X тең 0 қосылған 3, x тең 3. X тең 0 азайту 2, x тең минус 2. Енді осыларды сан аралығына белгілейміз. Бұлар бізде ашық нүктелер болып барады, минус 2 мен 3. Мына жерде бізде минус шексіздік пен, мына жерде плюс шексіздік бар. Так, былай сызбаламыз. Енді ең маңызды жерге келдік, таңбасын қою. Таңбасын қойғанда қалай жасаймыз? Таңбасын егерде оқшар x квадрат, x квадрат болмаса, біз x-тің алдындағы таңбаға қараймыз. Біріншісінде x-тің алдындағы таңба плюс, мына жерде плюс. X-тің алдындағы таңба плюс, осы таңбаларды бір-біріне көбейтеміз. Плюсті плюске көбейтсек плюс таңба, яғни оң жақтан бастап біз плюс таңбасын қоямыз. Плюс, келесі минус, келесі плюс таңбасы. Таңбасын қойып болғаннан кейін барып оқушылар, мынаған қараймыз. Егер бұл 0-ден кіші болса, біз минус аралықтарын белгілейміз. Сонда біздің есептің шешімі минус 2 мен 3-тің аралығы. Енді дәл солай екіншісіне қарастырайық. Бұл жерде дәл сондай біз не істейміз? Бұл теңсіздікті 0-ге теңестіреміз. Жақсы? Не істеу керек екен? 0-ге теңестіру керек екен. Ошам теңсіздіктің бірінші түбірін табу керек. Түбірін табу үшін 0-ге теңестіреміз. Минус 2-ні 0-ге теңестірудің қажеті жоқ. X минус 3-ті 0-ге теңестіреміз. Және 2 минус X-ті 0-ге теңестіреміз. X тең 0 қосылған 3, X тең 3. Мына жерде оқшар минус x тең 0 азайту 2, минус x тең минус 2, x тең 2 деген осында 2 шешімі шықты. Енді сан аралығында сызамыз осы 2 мен 3-ті жазамыз. 2 мен 3 бізде ашық нүктелер болады. Сызып болғаннан кейін оқшар таңба қоюға келді. Енді таңба қоятын болсақ x квадратқа қараймын. X квадрат жоқ. Не істеймін? X квадрат жоқ болса, айтқанымыз бойынша x-тің алдына қараймыз. X-тің алды мына жерде минус, X-тің алды мына жерде плюс, яғни таңба болмаса плюс. Және оқшар мына тұрған санның да алдына қараймыз, оның алды минус. Осы таңбаларды бір-біріне көбейтеміз. Минус, плюс, минустың көбейтіндісі бұл бізде на 2 минус бір-бірімен плюс болып кетеді. Жалпы айтқан кезде плюс таңбасы жеңіп шықты. Оң жақтан бастап плюс таңбасы, минус таңбасы, плюс таңбасы. 0-ден кіші болғандықтан біз минус таңбасын белгілейміз. Сонда біздің есептің шешімі 2 мен 3-тің аралығы болды. Так, енді келесі есепке тоқталайық. Бұл есепте оқшар дәй солай. Нестейміз? Әр қайсын 0-ге теңестіреміз. Минус 3x, x плюс 2-ні тең 0 деп аламыз. Сөйтемізді әрбір көбейткішті 0-ге теңестіреміз. Минус 3x-ті 0-ге теңестіреміз, x плюс 2-ні 0-ге теңестіреміз. Так, мына жерде 0-ді минус 3-ке бөлеміз, ал 0-ді минус 3-ке бөлесек, ол бізде 0-ді береді. Мына жерде 0-ден 2-ні азайтамыз, сонда бізде минус 2 деген шешімдер шықты. Енді сан аралығында осы сандарды белгілейміз. Мына жерде бізде минус 2, мына жерде бізде 0. Бұлар бізде ашық нүктелер болады. Жасап болғаннан кейін оқшар былай сызып аламыз. X-тің алды минус, мына жерде минус. X-тің алды мына жерде плюс, яғни 2x-тің алдында таңбаларды бір-біріне көбейтеміз. Минус. Оң жақтан бастап минус таңбасы, плюс таңбасы, минус таңбасы. 0-ден кіші болғандықтан біз минус таңбаларын белгілеп шығамыз. Сонда бұл есептің шешімі минус шексіздіктен минус 2-ге дейінгі аралық және 0-ден плюс шексіздікке дейінгі аралық болады. X тиесілі.
Так, сонымен оқшар, біз жалпы квадраттық теңсіздікке байланысты есептерді шығара аламыз деп ойлаймын. Яғни осындай түрдегі есептер келетін болса, біз есептерді осылай шығарамыз. Және үшінші, бұдан кейінгі де практикалық тапсырмалар болады. Ол жерде біз көп деген әр түрлі квадраттық теңдеуге байланысты, теңсіздікке байланысты есептер шығарамыз. Бұлардың барлығын оқшар әдемлеп жазып алайық, себебі практикалық сабақ кезінде бұл мәліметтердің барлығы керек болады. Ал олай болса, практикалық сабақта кездескенше, сау болыңыздар!